Келдік. Мынау сізге өз атымнан. Қойшы. Көріңіз. Мә саған. Ұнады ма? Рахмет саған. Тақсаңшы. Заринка, кереметше, рахмет. Туй, сен келгенде бір ұрсам деп тұр едім, аузыма сөз түспей қалды ғой. Жеңге, екеуміз ұрыс. Мына қара бәленің сыйлығы ғой. Бірінші осының аузын жабайыншы, әйтпесем басымды ауыртады менің қазір. Әй, үйде күшті разборка болайын деп тұр ғой. Мына қызықтан қалып кетемін мен. Ойбай. Сосын ертең бара салайықшы ауылға. Ой, ертең бармаймын, уақыт жоқ ей. Е, бопты, қойшы, кейін бір күн бара салармын мен. Бүгін бармаймын. Бармайсың ба? Қалам, все, иә. О, біздің блатной келін келіп қалыпты ғой. Менің айдай сұлу, күннен сұлу жеңгем менің. Қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір, жақсы. Е, жүрсіңдер бірін қашып, бірін қуып. Жүрміз, келдік. Мынау сізге өз атымнан. Қойшы. Көріңіз. Мә саған. Ұнады ма? Рахмет саған. Тақсаңшы. Заринка, кереметше, рахмет. Туй, сен келгенде бір ұрсам деп тұр едім, аузыма сөз түспей қалды ғой. Жеңге, екеуміз ұрыс.